Бүгін Астанада автобус жолақсының қымбаттау жайы қоғамдық тыңдалымда талқа түседі. Саяси партиялар мен кәсіподақ ұйымдарының өкілдері сондай қоғам қайраткерлері мен маңызды мәселенің тиімді тұсары мен кері әсерін саралайды. Осыған орай біздің арнаның тілшілері қала тұрғындарының пікірін біліп қайтты. Меган, это ангайлы, балаларыма да, немерелеріме де ангайлы карточкамен жүрген. Бір айдын ішінде, например, біз 2 ағрес саламыз, 5 мың тұрады. А бұлай күнде-күнде 200-300 тенге төлейтін болсақ, проездға өте қымбат. Сырттан келген кісілерге оларға тиімсіз. Оларда карточка болмайды. Оларға бір рет карточка алып жол жүру тиімді емес. А қалада тұратындарға тиімді. Автобустың бағасының тарифін көтергенін мен өзім жақтырмаймын. Халықтың кошелегін айтсақ, оны көтермейді деп ойлаймын. Жол ақысын көтерген қиындау болады деп ойлаймын. Өйткені бізде халықтың мысалы бізде әртүрлі бар адамдар. Егер де ол 250 теңге болса, сенің барып келуің 500 теңге болады мысалға. Ал ол өте қалтаға қиын болады деп ойлаймын.